Демалыс күні Елорда маңындағы батыс саяжайда өрт шықты. Төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің мәліметінше 1500 шаршы метр аумақта құраған ағаштар өртенген. Қызыл жалынды ауыздықтауы 11 техника мен 67 адам жұмылдырылды. Зардап шеккендер жоқ. Сонымен қатар Сарыарқа ауданындағы Аққорған көшесінің бойында шөп пен қамыс тұтанды. Ал Алматы ауданындағы шығыс айналма жолда құрғақ шөп өртенді. Департамент өкілдері желді күндері қоқыс өртемеуге, қураған шөпті жақпауға және сіріңке мен темекі тұқылын тастамауға кеңес береді.